Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Жадыра Серікқызы, сурлы аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Екі апталық карантин ахуалды жақсартатынан үмітті. Бүгін Алматы облысы әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов тікелей эфирде брифинг өткізді. Пневмониямен 98 адам қайтыс болса, биыл өкінішке орай 190 адам көз жұмды. Елбасына күн туғанда аш көздік танытпауға шақырды. Бүгін бас муфти Наурызбай Қажы Тағанұлы дәрі-дәрмек бағасын негізсіз өсіргендерге бейне үндеу жолдады. Қажет уақытта қажет көмекті жасау үлкен сауапты амалдардың біріне жатады. Сындарлы сәтте науқас жандарға қажетті дәрі-дәрмекті жеткізіп алғысын алайық. Балалардың қауіпсіздігі үшін Алакөл аудандық төтенше жағдай қызметкерлері көп балалы отбасылардың үйлеріне терезе бекіткіштерін орнатып жатыр. Судағы қауіпсіздік және балалар шағалағын тұндайтын өрттерін және де терезден құлап кету фактілерін азайту үшін өздері тікелей жауапты. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 1376 адам тіркелді. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе Нұр-Султан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққан адам саны 52 мыңға жуық, оның 17 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 264-ті көз жұмған. Облыста карантин режимі сақталғанымен кейбір азаматтар өз денсаулығына жауапсыз. Қауіпсіздіктің қарапайым талаптарын сақтамайды. Салдарынан COVID-19 ауруын жұқтыру көрсеткіші соңғы аптада 4,4%-ға жеткен. Бұл індетке аймақта 2,5 мыңнан аса адам шалдыққан, оның 830-ының симптомдық белгілері айқын. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов Жетісу телеарнасында тікелей эфирде өткен брифинг барысында баяндады. Соңғы тәулікте 8 адам коронавирустық инфекция белгіленге стационарға жатқызылған. Жалпы медицина қызметкерлерін бақылауында 5581 адам. Оның ішінде стационарлық емдеуде 2583. Симптомсыз үй бақылауында 895 адам. Үй карантинде 2103 адам. Инфекциялық бөлімнің реанимацияда ауыр және өте ауыр жағдайда 41 адам бар. Оның ішінде 15 науқас өкпені жасанды жолмен желдету аппаратында жатыр. Статистикаға сүйенсек, өңірде 3 адам тәжіндетінен көз жұмыпты. Олар Талдықорған, Ескелді мен Текелі қаласынан. Батыржан Байжұмановтың сөзінше, бүгінде облыста стационарда пневмониямен 2500-ден аса пациент емделіп жатыр. Оның 86-сы ауыр және өте ауыр жағдайда. Өкпені жасанды желдету аппаратына 17 науқас алынған. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есеге жоғары дейді. Өткен жылы пневмониямен 98 адам қайтыс болса, биыл өкінішке орай 190 адам көз жұмды. Облыста соңғы аптада провизорлық бөлімінен 618 адам емделіп шықты. Жалпы алғанда, күнделікті 150-ден астам адам емделіп шықса, 200-ге жуық науқас емханаға түседі. Ауру асқынған пациенттер санын өсуіне байланысты инфекциялық стационарда соңғы 2 аптада төсек саны 3 есе, яғни 17 стационарлық мекемеде 150-ден 500-ге дейін арттырылды. Батыржан Байжұмановтың айтуынша, пневмониямен ауыратын науқастарды емдеу үшін 31 стационарда төсек саны 1000-нан 3000-ға дейін көбейтілді. Мәселен, Талдықорғанда 300 төсек инфекциялық стационар облысы аурухана базасына ауыстырылды. Кері венерологиялық диспансер базасында 85 провизорлық төсек орны ашылды. Бір айта кетерлігі, бүгіннен бастап облыстық фтизиопульмонология орталығында 120 орынды провизорларға науқастарды қабылдау басталды. Қазіргі уақытта жұқпалы аурулар ауруханасының жүктемесі 56%, провизор 86%. Жалпы стационарда ем алып жатқан адамдардың басым көпшілігі 50 жастан асқан егде азаматтар. Оның ішінде 90%-ы қан қысымы, жүрек тамыр, қан диабеті, обыр ауруларымен ауырғандар. Осыған байланысты үлкен жастағы адамдарды, созылмалы аурулар бар науқастарды денсаулықтарына аса жауапты болуға,
санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырамыз. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұман онлайн брифингте тұрғындардың сұрағына да жауап берді. Бірі коронавирус белгілерін анықтайтын тесті қай жерде тапсыруға болатынын сұраса, енді бірі жеке қорғаныш құралдары қаншалықты жеткілікті екенін білді. Бүгінде жалпы халықтың жеке қорғаныс құралдарына жергілікті және республикалық бюджеттен 730 миллион теңге бөлінген. Әзірге бір айға қор бар дейді. Күз айына дейін тағы 588 миллион теңгеге қорғаныш құралдары алынбақ. Ал бір айта кетерлігі жалпы облыста індетпен 3,5 мыңнан астам медицина қызметкері күресуде. Оның 851-і дәрігер, 2514-і орта және кіші медициналық персонал. Провизорлық бөлімде төсек қорының ұлғаюына байланысты кадрлар жетіспейді. Нақты штат бойынша 156 дәрігер қажет, дейді әкім орынбасары. Сөз соңында облыс тұрғындары тарапынан жиі түсіп жатқан сауал да қойылды. Жетісулықтар аймақ әкімі Амандық Баталовтың денсаулығына алаңдаулы. Оған Батыржан Байжұманов былай деп жауап берді. Амандық Абасұлы, вы знаете, у него подтвердился коронавирус, это мы. Амандық Абасұлы осыдан екі апта бұрын науқастанып қалғаны мәлім. Талдықорғанда емделді. Бірақ ағзасында ентікпе мен жүрек жетіспеушілігі байқалғанына байланысты дәрігерлер оны Астанадағы кардиологиялық орталыққа жолдады. Қазір ол тиісті ем-дом қабылдап жатыр. Жағдайы анағұрлым жақсарды. Өздеріңіз білесіздер, Амандық Ғаббасұлы тұрақты түрде спортпен айналысады, сондықтан денсаулығы мықты. Бұйыртса таяу күндері ортамызға оралып қызметіне кіріседі. Елена Серікбайқызы, Айбек Ақшолақов, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорған дәріханаларында парацетамол, аспирин, цитрамон дәрілері тапшы. Мұнан бөлек сұранысы жоғары препараттарды қымбатқа саудалаған кәсіпкерлер де кездеседі. Дәрі-дәрмектің бағасын негізсіз көтергендермен күресу үшін облыстан арнайы мониторингтік топ құрылды. Олар дәрілердің бағасын бақылау мақсатында тексеру жүргізуде. Бұл шахардағы орталық дәріхана. Дәрілер сөрелері босап қалған. Яғни қоғамда сұранысы жоғары дәрі-дәрмектер тапшы. Бірқатар препараттарға қол жеткізе алмай отырғандарына екі апта болған. Кәсіпкерлердің айтуынша тапсырыс берген дәрі-дәрмектер фирманың өзінде жоқ. Ал антибиотиктер жеткізілгеннің өзінде дәрілер бекітілген бағамен ғана саудаланады, дейді мамандар. Қазір сұрап отырмыз, мысалы парацетамол жоқ дейді, аспирин жоқ, шынымен де жоқ. Алғымыз келет, нету в наличии. Біз енді алатынымыз аптавиктор ғой. Біз енді өзіміз былай қайдан болса солай аламаймыз ғой. У нас свои есть оптовые фирмы, у которых есть лицензия. Біз бәрі лицензиямен істейтін кісілерміз. Анандай дәрі-дәрмек деген өте маңызды, қажетті халыққа. Енді оны бәрін түсініп отырмыз. Енді бар дәріні біз енді стараемся привозить. Мынау қала орталығындағы арзан дәріханасы. Атына зат сай. Шаһардағы басқа дәріханалармен салыстырғанда ең төменгі баға осында. Комиссия тобы тексеру барысында осыған көз жеткізді. Десе де мұнда адамның температурасын түсіретін антибиотиктер жоқтың қасы. Мұндай тапшылық қаланың барлық дәріханасында байқалады. Яғни шаһар орталығында дәрі іздеген тұрғындардың қарасы қалың. Мен арнайы Қарабұлақтан Талдықорғанға келіп тұрмын. Қандай дәріханаға барсам да нетрит, парацетамол, аспирин деген препараттар жоқ. Екі күн бойы таппадым. Врач маған рецепт берген, азитромицин, сумамед, зитмак немесе. Іздедім, тапқан жоқпын. Сосын енді бір апта болды, шынымен де ауырып жүрмін. Бірақ та осы зитмакты, сумамедті, басқа да азитромицин қаламызда жоқ. Тіпті интернет бойынша басқа қазақстандық қалалардан іздедім, таба алмадым. Себебі елдің бәрі, бүкіл Қазақстан сол интернет аптеканың бәрімен алып атырда, тек қана таныс арқылы табатын жағдайға жеттік. Сосын перекупщиктер өте көп. Бас ауырып балтыр сыздағандар дәрі іздеп әбігерге түсіп жатыр. Ағайын туыс әріптестер таныстар мүмкіндігінше интернет дәріханадан бөлек әлеуметтік желі арқылы бір-бірімен ақпарат бөлісуде. Дәріхана тізімі мекенжай мен препараттарды алмастыратын дәрілер бойынша елімізде дәрі.кз сайты іске қосылған. Мұндан бөлек телеграмда дәрігерлердің сұрақ жауап қосымшасы жұмыс істеп тұр. Елдегі эпидемиологиялық ахуал күрделі. Өкінішке қарай осындай сын сәттерде өз пайдасын ойлап, дәрі-дәрмек дефицитін туғызып, бағасын орынсыз көтеріп жатқандар бар. Мұндай келеңсіздіктің жолын кесу үшін облыстық Нұр Отан партиясы өкілдері, қоғамдық ұйым белсенділері, СЭС мамандары мен антикор орталығының қызметкерлері күш біріктіріп жатыр. Олар мемлекеттік стандарт бойынша бекітілген 60 түрлі дәрі тізімінің бағасын бақылайды. Кейбір дәріханаларда керекті дәрі-дәрмектер жоқтығын байқап отырмыз. Бар болғанмен бұлардың бағалары өте өсіп кеткен. Бұрынғыдай жаңағы
мин тенген төңірегінде болған дәрі-дәрмектердің бағасы қымбаттап кетті, 5000-нан жоғары болып кетті. Сол себептен бүгінгі уақытта біз мобильді группа құрып, мемлекеттік мекеменің өкілдерімен, қоғам белсенділерімен бірге осындай дәріханаларда мониторинг жүргізіп жатырмыз. Тапшы антибиотиктер бағасын негізсіз шарықтатқандар жауапкершілікке тартылады. Ол үшін мобильді нөміріне хабарласып, сол мекеменің суретін жіберуіңіз шарт. Ол қылық анықталған дәріхана үстінен хаттама толтырылып, мониторингтік топ тиісті мекемеге хат жолдап, шара қолданады. Мадина Берқызы, Абылай Құттықбай, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Елбасына күн туғанда ашкөздік танытпауға шақырды. Қайта халыққа қарайласу қайырлы екенін ескертті. Бүгін Қазақстан мұсылмандар діни басқарма төрағасы бас муфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қазақстандықтарға бейне үндеу жариялады. Әлемді тізерлеткен індеттен аман шығуларын тіледі. Ауыр жол атаңды сынайды, ауыр іс адамды сынайды деген халықтық нақылды қаперге салды. Дәрі бағасын негізсіз қымбаттатып, халықтың қалтасын қағу жақсылыққа апармайтынын ескертті. Керісінше ауқатты азаматтарды науқас жандарды жұқпалы індеттен арашалауға шақырды. Дана халқымыз көп тілегі көл болар дейді. Баршаңызды көппен бірге ел игілігі үшін дұға жасап, көбірек салауат пен истихбар айтуға шақырамыз. Құрметті қауым, асыл дінімізде қажет уақытта қажет көмекті жасау үлкен сауапты амалдардың біріне жатады. Сындарлы сәтте науқас жандарға қажетті дәрі-дәрмекті жеткізіп, алғысын алайық. Дәрі-дәрмектің бағасын қолдан қымбаттатуға жол бермей, жақсылық жасауға асығайық. Ал жұртымызды жұқпалы індеттен арашылап алуға бар күшін жұмсап, жан тәнімен қызмет етіп жүрген ақ халатты абзал жандарға жылы сөзімізді арнап, жігерін оятайық. Мына сынақтан елімізді, отанымызды, балашаға ағайнымызды, көршілерімізді Алла аман сақтап, аман есен өтуді Алла баршамызға нәсіп етсін. Бүгінгі таңда қоғамды дендеген тәж-тажалмен күрес оның алдын алу өзекті мәселе болып тұр. Соңғы уақытта дәрігерлер аты жаман аурудың симптомсыз, яғни белгілері байқалмайтын түрлер көбейгенін айтады. Көбіне мұндай науқастардан көз қызару, дене қызуы 37-ге дейін көтерілу, мұрнынан су ағу байқалады. Денсаулықта қандай да бір кінәрат байқалса, міндетті түрде дәрігерлердің кеңесіне жүгіну керек. Өздігінен ем-дом жасауға болмайды, өйткені COVID-19 тек арнайы тест сараптамасы арқылы ғана анықталады. Дәрігерлер тұрғындарға адам көп шоғырланған жерлерге бармауға, санитарлық талаптарды қатаң ұстануға шақырады. Себебі көпшілік арасында инфекция жұқтырған науқас болған жағдайда оның өзгеге таратуы үшін 15 минутта жеткілікті екен. Әсіресе қосалқы аурулары бар қант диабеті, бронх демікпесі, жүрек талмасы барларға бірінші кезекте жұғып кету қаупі зор дейді ақ халаттылар. Өкпе демікпесі пайда болған кезде немесе тұншығып демаламай жатса, жөтеліп жатса, сол кезде ғана көңіл аударып, жедел жәрдем шақырып, немесе дәрігердің кеңесіне жүгініп жатады. Буын-буын сырқырап жатса, бұл тұмауға да ұқсас болып келеді, көп белгілері. Сондықтан дәрігерді үйіңізге шақыртуыңыз керек. Маска ки дегенде маска киіп, қоғамдық жерге бармау, көптеген орындарды жауып тастау, оқшаулау деген сияқты ережелерді орындап жатса, онда жақсы болар еді. Көбіне тәж вирусының иммундық жүйесі жақсы адамдар жұқтырмайды. Сондықтан Айгүл Мұсағұлқызы адамдарға көбіне жеміс-жиде, көкөністерді жеп, тосап ішуге кеңес береді. Онымен қоса саумал, қымыз, шұбат та адам ағзасын тыңайтуға, иммундық қасиетін арттыруға көмегі зор екенін айтады. Қымыз бен шұбаттың құрамында да өзінің аз мөлшерде де болса да жаңағы дәрумендер бар. Бұл өте жақсы астық диеталық тағам. Иммундық өзіміздің жүйемізді жақсарту үшін дәрумендер ішіп отыруымыз керек. Бүгінгі күні біздің ас мәзіріміздің ішінде С витаминға бай дәрумендерді ішу керек. Итмұрын, орам жапырақ және де әртүрлі алма шие жемістері солардың құрамында өте көп С дәрумені.
сондықтан немесе аскарбен қышқыл деп атайды. Осында күні бойы іше беруге болады. Балалардың қауіпсіздігі басты назарда. Алакөл аудандық төтенше жағдай басқарма қызметкерлері көп балалы отбасылардың үй терезелеріне блокираторлар орнатып жатыр. Бұл шара біз балалардың қауіпсіздігі үшін акция саясында ұйымдастырылып отыр. Саладағылар алдын алу шарасын бірнеше көп балалы үйде өткізді. Арнайы блокираторларын алып барып орнатып берді. Ашық терезе балалардың құлап жарақаттануы мен өлімнің басты себептерінің бірі. Әсіресе мұндай фактілер көп қабатты үйлерде көп тіркеледі. Тағы бір себебі балалар үлкендердің қарауынсыз қалып, арты жазатайым жағдайға әкеп соғады. Сол үшін төтенше жағдайлар мамандары терезеден құлау оқиғаларын болдырмау үшін сақтық ережелерін еске салады. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында балалардың терезеден құлап және балалар шалағайлығына туындайтын өрттер фактілері тіркелуде. Енді аудан тұрғындарына айтамыз, балалардың осында жазғы демалыс уақытында қауіпсіздерін қорғау мақсатында оларға судағы қауіпсіздік және балалар шалағайлығына туындайтын өрттердің және де терезеден құлап кету фактілерін азайту үшін өздері тікелей жауапты. Шартарап тұшылып өтейік, бүгінде әлемде 11 миллион 800 мыңға тарта адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 541 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 6 миллион 770 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Үндістанда тәж вирусына қарсы сақтық шаралары күшейтілді. Енді Гвалиор қаласында медициналық бетпердесі жүргендермен өзге де санитарлық талапты сақтамағандар ауруханаға жұмысқа тартылады. Яғни дертті жұқтырғандарды емдейтін емханада олар 3 күн бойы қызмет етеді. Немесе блокбекеттерге жіберіледі. Сонымен қатар ережеге бағынбағандар айыппұл арқалайды. Қазіргі таңда Үндістанда тәж тажалы өршіп тұр. Әлем бойынша жұқтыру дерегінен 3-ші қатарда тұр. Бүгінде аты жаман ауру 700 мыңнан астам адамнан анықталып, 20 мыңнан астамы көз жұмған. Қытайда тағы бір жұқпалы ауру тіркелді. Осыдан 3 күн бұрын Гуандай қаласының тұрғынынан масаның шағуы арқылы берілетін денге безгегі анықталған. Ер адам соңғы уақытта Үндістан, Мьянма, Пәкістан елдеріне барған. Сонымен қоса Қытайдың ішкі Моңғолия автономиялық аумағында бубон обасының бірнеше жағдайы расталған. Кения қаптаған шегірткелермен күресу үшін тың әдіс ойлап тапты. Зиянкестердің шабуылынан қорғану үшін елде арнайы мобильдік қосымша іске қосылды. Яғни мамандар жәндіктер көп жиылған аумақты іздеп тауып, суретке түсіреді. Артынша рәсім өңдеу орталығына жіберіледі. Онда деректерге қарап, қызметкерлер шегірткелерге қарсы химиялық өңдеу шараларын тағайындайды. Айта кетейік, Кения зиянкестердің шабуылынан зардап шегіп отырған мемлекеттердің бірі. Оған елдегі ылғалды күн райы себеп. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен ертең қайта қауышамын. Аман болыңыздар.